Екеуміз Алматыда 6 жыл жүріп, барлығы осылай аяқталады деп ойладың ба? Жоқ. Бірақ та мен өкінбеймін. Білесің бе, мен бұрын всегда көзіме елестететінмін екеуміздің тойымызды. Білесің бе, мектепте оқып жүргенде айтып едік қой, 11-ші сынып бітіреміз да, сосын жазда сразу үйленіп, Нью-Йоркқа кетеміз деп едік. Может, қазір Нью-Йоркта екеуміздің тойымыз болып жатып еді. Білесің бе, Дамир, бір қарасаң, жынды біреу сияқты көрінеді. А что стоит вот эти вот? Бірақ та менің ойымша ол жақсы жігіт. Просто Эляға да Дамирға да шындықты айту керек сияқты. Шындықты айтқаннан не пайда? Осы арада қалдырайық бәрін. Бір-бірімізге ренжімейік деймін. Сосын көңіл күйімізді бұзып қайтеміз. Бүгін той ғой. Аселя! Ау! Кеттік фотоға түсеміз. Қазір келе жатырмын. Жан, кеттік фотоға түсеміз. Кеттік. Так, все прекрасно, улыбку невесты покажите. Давай, Аселя, улыбайся. А может, и фото подправить? Да, было бы неплохо. Дамир хабарласпады ма? Жоқ, қазбандай. Акимат! Дамирға хабарлаш, сағат 5 болады, тойдан қаламыз ғой. Қайда 5-те басталды қазақ, как минимум 8-де басталды қазір. Бүгін бәріміз чулап. Алло, Акимат. Братан, қайдасың? Мен не, Әсел екеумізге жүзік алғам. Сендер қайдасыңдар? Біз стрелкада фотосессияда жүрміз. Брат, болсаш, Әсел кипіш өтет жатыр мына жақта. Все, тосыңдаршы, мне қазір 5 минут, 5-10 минутта барам, мен қазір әмірге ол кетеді. Давай, брат, еще звондайсың ғой. Что ты без настроения? Все в Нормально. порядке? Бәрі нормально ма? Иә. Сен ағаларың қасында қайда настроение? Қалжыңдай ме? Братан, қалай бұлай? Дың боп тұрмын ба, братан? Зың боп түсің ғой, как будто сен жатқан сәт. Братан, Дамир келмей қалса, аңын ала салайын ба? Қалжыңдай емес, Жанел қызғарады дейді, чо еді? Дамир. Привет. Үй мөлдір, не істеуші? Жүрген тірлік үйленде жатыр екенсің ғой? Қалың қалай? Жақсы, мне дайындалып жатыр. Күйеу балаңның бұрынғы қызы ма? Нағыз мен качуку істеп бере аламын, фотошоппен. Күн что-то ыстық екен, кәдімгідей. Не ғой, сіздің жігітіңіз бар ма? Жоқ. Біздің братанға да қыз керек еді. Біз жалып қашып кетеміз, оқып баразы. Как обычно. Әсел саған ештеңе айтқан жоқ па не? Құмаш мөлдір маған ешкім ештеңе айтқан жоқ, не деп тұрсың? Если хочешь, менде фотолар бар. Кімге қосылар, кіммен ән салар. Да? Нормально, фото. Я Дамир. Не болып қалды? Өтіріктің құйрығы бірақ тұтам. Эля бәрін біліп қойды. Сонда той болмайды, я. Жарайды, анда сосын хабарласам. Дамирмен сөйлестің ба? Блин. Эля, не болып қалды? А ты тоже актриса. Эля, не болды, айтшы. Мол, А вы расскажите о своем романе в Алмате. Расскажите, потом поговорим. қайдағы роман үй? Азат. Жіберші. Эля! Азат. Той болмайды. Не, Әселмен жүрдің ба? Жіберші, Акимат. Сонда той болмай ма? Болмайды, көрмей тұрсың ба? Ал енді маған кім ақшаны төлейді? Сіз тілестік біз, сізсіз түсіндік бәрін. Саған дейін құштарлығым шексіздіктен жоғары. Салқын мұз дейніме дегендей діреттім мен. Көз алмай қарай берем сен түскен суреттерге. Тұрмастан көрпеден жалқаулық басып желкеден жата беремін сені лай. Сағыныш мені өртеген, ей, маған сені сыйлық қылып берген Құдай. Біртүрлі отыр.
Андай ощущение. Үйленейін деп жүрген қызың күйеу балаңның бұрынғы қызы болып шыққан секілді. Индийский сериал дейсің ғой. Elə idi mi? Mağara eylemesin. Сен пиздец шығарсың. Осыдан кейін мен сені үйлеме сөйлестіреді деп ойлайсың ба? Қол аяғы аман тұрған кезде бар үйге қайтсашы. Эля! Тұр. Эля, далаға! Эля! Эля, жабыр. Тыңдандашы мені, пожалуйста. Я тыңдамаймын сені. Тыңдандашы, біздің вообще қатысымыз жоқ дейді. Тыңдандашы мені, пожалуйста. Мен сізді тыңдадым ба? Постоянно отсюда. Осыға сендермен бірге бардым, таңертең жүгірдім, тамақ жедік па жедім. Сен де пожалуйста мені тыңдандашы бір уақыт. Мешаған не дедің? Қарындасының көзінен бір тамшы шығатын бәрімді айыз жіберем, келіп жіберетін сияқты, түсіндің ба? Так что Себастьян отсюда, понял? Тыңдандашы мені, мен сені тыңдамаймын. Бір ай бойы мен сені тыңдадым ғой. Соны қанша балдар, Алматыға басқылы барлық, Алматыға. кетіндесің мына жерде. Себастьян, кет басылып кетші. Дамир, как твой был, түсінші мен. Дамир, мен сені жақсы көремін, Дамир, түсінші. Кеш бер. Не болды сендер? Айтылған сөз айтылған ма? Сен байрам деген болды деп. Ағатай оған Дамирге тиіспеш, Дамирдің шығынасы жоқ та. Ағатай деймін. Жігіттер, братан айтып тұрғанда аман есен қайт кетіңдер. Либо қаласатына барып сөйлесу. Әңгімелерің. Жауап береміз не? Ağzını çapış. Маған айтма. Ну, Әмір, Темір, жаса! жаса! Өскемен, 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 я Өскемен, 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 я Өскемен, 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 я Өскемен, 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 Өскемен. Артынан жүгірмеймін ғой енді, мен оған алып қаш деген жоқпын мені. Бәрін солай болады деп ойламадым да. Тек Азатқа тосын жасайын деп ойлағам, бірақ Азат бір ай болмай өзіне қыз тауып алып. Азатта болмаған екен. Былай ғой, негізі өмірде махаббат үшін күресу керек. Анау Қазақстанда фильм бар еді ғой, жау жүректің балалары деп білесің бе? Я сол актер күшті не дейсің? Таймас па? Иә, Таймас. Артынан оқ атады ғой, білесің бе, сол не үшін оқ атады? Ол досын көре алмағаннан емес, жоқ, дәл осы жерде қателестің. Ол өзінің махаббат үшін күреседі, жүрекке әмір жүрмейді. Сондықтан егер Дамир сені шын сүйетін болса, Дамир ғой аты. Дамир шын сүйетін болса сені, ол міндетті түрде келеді. Қайдан? Қайдан дейсің бе? Қазір. Мынаны ал. Оқы. Артын оқы. Бәрі жақсы болады. Әрине, бәрі жақсы болады. Өскеменге келген адамда бәрі жақсы болады. Азат балам, сәлеметсің бе, қалың қалай, туған күнің құтты болсын. Жақсы. Сені құттықтап едім. 2 сағатта мен Алматы ашамын. Достар, Дамирмен сөйлесіп келесіз ба? Дамирдің менімен сөйлескісі келмейді. Эля тоже. Басынан білдік қой бәрінің осылай болатын. Сенің ана нефтен приколың келсе ғой бәрі. Прикол ұстағанда мен жай ғана саған тосын сый дайындағым келген. Басқаша тосын сый дайындап еді. Екеуміз де Нью-Йоркқа оқуға түстік. Соны туған күніңе алып келген негізі. Қош. Соңғы жағдайлар осындай болып жатқан кезде, осы жақта бақытты екенбіз, қала береміз деп ойладым. Мүмкін саған керек болып қалар. Мен жүре беремін онда. Көріскенше. Давай. Давай, сел. Ассалаумағалейкум. Аса не білет мені. Акима. Неге болмайсың, мал, мен саған нормально өтетін ой.
басқа жерге тастайын осы жерге келесіздер. Жабыңдар ше, отыршы. Өлтіретін болсаң, еле қайтадан мен оны жақсы көремін, мен әдейі істеген жоқпын. В общем, братишка саған соңғы мүмкіндік. Біздің қарындасымызға лайық жігіт болуымыз керек, саған соңғы мүмкіндік береміз. Осыдан кейін қарындасым ренжітетін болса, к***ін даянамыз. Осыдан кейін қысасын. Қысасын ба? Сен сонда мен кешірімдер? Қысасын ба деп тұрмын саған. Ана осы қайта алына ма? Отыр енді ол. Туғаныммен. Әсел еді? Іштейіне орсын. Әсел. Әсел тұрған сен айтпашы, жап тұрған. Қайсың әспет, походу, жоқ көрмейді. Әсел. Жап деді саған осы, де, жап. Оған, кім жібердіңіз, өзің бардың ба? Өзім ішті. Әсел аэропортқа кетіп қалды, қазір шат жарты сағатта кейін. Айтпайсың, өзің жүргіздің. Кетіп жүр. Қолды шешті, қолды. Акима, жүгір. Тастан негізді. Бол. Бош, Акима, айтпашы. Кетші, болды, не кетеді қазір. Братан, тосатшы қазір әмірге сұранын. Брат, тосатшы қазірге әмір алып кетеді. Гондурас! Елдің бәрі Гондурас, сіз қарай бересің бе? Былтыр туған күніне сюрприз істеймін деп істемей қалып едім ғой, білесің бе? Міне саған сюрприз болды. Айттым ғой мен саған, жүгірме деп. Деме жын сияқты жүріп кеттім, кеп алып кеттің братан. Әсел, не ғой? Көліктің ақшасын қайтарасың ба? Десеңе. Оа дейіні. Әсел, осы жол маған шынымен де күйеуге шығасың ба? Осылай біздің оқиғамыз хэппи-эндпен аяқталды. Бұл Өскемен деген ғажайып қаланың тарихының бір қызықты бөлшегі болды. Сонымен, осылай менің Өскемендегі өмірім жалғасуда. Болды ма? Стоп, снято. Азат, 2 сағат әңгіме еттің ғой, болды қойшы. Түсірдің ба? Болды. Неме түсіріп жатсыздар сендер? Сериал. Сериал? Что за сериал? Өскемен қалайсың? Соңғы сұрақ. Өскемен деген сен үшін не? Өскемен? Не айтуға болады? Бәлкім, бұл қарапайымдылық шығар. Ескі мен жаңаның қосындысы. Таңертең бетіңе соғатын ертістің салқын самал желі шығар. Көшеде кетіп бара жатып маса заводтың иісін сезіп, балалық шақты еске алу. Сыртынан қарағанда қатал, бірақ жүректері өте нәзік адамдар. Жүректерінің бір бөлшегін құлыпқа жазып қалдырған ғашықтардың қаласы мекен. Әлде маусым айында қалада қалықтаған теректердің мамықтары шығар. Өскемен бұл мүмкіндіктер қаласы. Тек сол мүмкіндікті байқай білу керек. Өскемен ол біз және біздің болашақ. Матады күн артына қарамастан қалқып батады. Ешкімден сұрамастан жалын отын сөндіріп барады. Қараңғыны жанындай тәтті көріп бір қиялдатып, ішіне мазаланып айдың жарығы